Сәлем алейкум, сәлем достар. Ақшам шарфыңыз қайырлы болсын. Сіз АТВ-де мұйым қабірлердің инфоделеген заман информацион программасының серетесіңіз. Бүгін программамызда Русия ве Украина арасында газ дженкінің яңы басамағы. Украина Газпромдан газ алмағы естесе, әвелден парасыны төлемей керек. Қырым хастаханелерінде бекленілген елбасшылар денушу ола. Ерлі акимет ве парламент сайлауларында милли мәжіліс іштірак етмейджек. Новые эти правила выборов, они существенно сократят даже то количество депутатов крымских татар, которые сегодня представлены в выборных органах. Крымда Шерве район сайлав комиссияларын рейслер тайынленді. Бұне бері-бер комиссияларының еркенлары да таздықланды. Бұақта бүгін Меркези сайлав комиссиясының топлашу өткерілді. Бұндан да ғайры сайлав комиссияларының номер жедвелі тізілді. Умен Крым бойынша 1161 сайлав бөлгесі чалышажақ. Я прошу запомнить, что все, вы уже не главы района, не председателя райсовета. Вы все сотрудники избирательной системы Российской Федерации. Вы все назначены на 5 лет, и в течение 5 лет, а срок полномочий у вас истечет 15 июня 2019 года, вы будете проводить все выборы в Крыму. 14 сентября этого года выборы в Государственный совет и органы, представительные органы местного самоуправления. Второе воскресенье декабря 2016 года – выборы в Государственную Думу Российской Федерации. И, наконец, второе воскресенье марта 2018 года – выборы президента Российской Федерации. Вы их тоже будете проводить. Милли мәжіліс дәулет пе ерлі акимет органларына өткерілежек сайлауларда іштірак етмейджек. Бөле қарарыны Милли мәжіліс қабыл етті. Бұндан да ғайры топлашуда Қырымтатар Милли байрақ күнінің қайд етілуі бойынша мұзакерелер олды ве айрыжа ярмадыда инсанлардың ғайып олу себебінден дүния жемаатчылығына бәяна сесілендірілді. Тәсілатлыжа бұзым лефамызда. Қырым дәулет ве ерлі шураларының сайлауларына азырланған вақытта Милли мәжіліс сайлауларда іштірак етмейчегін білдірді. Бұл қарарға топлашу іштіракчілерінің эсасы қол тұтты. Себебіні Рифай Чубаров айдылатты. О, Қырымда яны сайлау системасы шымдыки вақытта олған Қырым татар депутатларының сайысы эксілежегін білдірді. Система избирательная не даст возможности иметь представительство крымских татар не только на уровне 20%, которое было установлено постановлением Верховной Рады Автономной Республики Крым, принятым от 11 марта 2014 года, но новые эти правила выборов, они существенно сократят даже то количество депутатов крымских татар, которые сегодня представлены в выборных органах. Мы не имеем четких сигналов в отношении обеспечение прав крымско-татарского народа на своей родине. Мәжіліс азалары арасында базалары дәулет шурасына ве муниципаль органларының сайлауларында іштірак етмесіні зарур олғанына білдірділер. Госсовет не надо участвовать, но на местном уровне надо было участвовать для защиты народа, их прав, защиты их имущества, земель. Но нужно принимать участие, вот ваше мнение? Конечно, надо было принимать участие. Почему? Я сказал прямой эфир, Фина. Почему надо принимать участие? Прямой эфир, я выйду, пожалуйста, будем говорить с вами. Мәжіліс топлашуында июнь 26-сында Қырым татар милли байрағының қайд етілежегі тасдықланды. Яну Ханулова Айсасланы 15 күнден кейін Айриза шер шурасына Айриза ташламақ керек болған себебінде Женевым мен енді Айризаны тапшырдым мәжіліс алдында. Бұндан да қайыра мәжіліс Қырымда инсанларының ғайып болуымен бағлы бейанат қабыл етті. Шұны қайыр етмелі ке майыс айында бірі-бірі артындан үшін сан. Ақмежі сәкінлері Леонид Корш, Тимур Шаймарданов ве Сиран Зиядинов жойылған еді. Ал азырда өлдірілген Ришат Аметовның жинайышының нәтижелері дебелі дегіл. Мәжіліс ООН, ОБСЕ ве дүния жемиетлерінің олдықша ярдым етмеге чақырды. Эльвина Сидбулаева, Асан Эминов, Заман, АТР.
Ратлы күнлер Ахмежетінің Чукурча қасабасында белгісіз шақыз ерлі жәмін яқты. Бұл ақия жұма әртесі күні саба саат 5-те өзгерді. Белгісіз шақыз артында олған торбасынен бері бірқач кере шыңгерліктен толу шешелеріні жәмі пенджерелеріне қаршы атты. Нәтижеде жәмінің оқ тарафына зарар кетірілді. Жәмі қорасында жинайчи фашист тимсалины чызып, янғын олған күні де қайдетті. Ахмеджит имамы Мухаммед Исламов Эмин жинаетлікні тәжірбелі инсан бежерді. Юзберген вақия бойынша полиция жинаиш ачты. Малым олған екебі кечкенсене Курбан Байрам күні сақ жәмісіні яқтылар, сонра есе Курман районында айны бөле вақшайлық япылған еді. Жинаетчілер әледі тапылмады. Передать то, что вот тут вот в сердце, это очень трудно, потому что посягательство на самые ценные вещи, мечети, храмы, церквя, кладбища, это кощунственно, это низко, это подло. Надо устанавливать умысел. Умысел был на поджог, на хулиганские действия. Исходя из этого, будем давать правовую оценку. Опять же, правовую оценку будет давать суд, если лицо будет установлено. Экспертиза будет проводиться, ну, вы же поймите правильно. Исходя из этого, уже будем делать какие-то выводы. Чеченистан елбасшысы Рамзан Кадыров Крымның имаесы үшін медальны елді етті. Бұны ичтимай ағыларда тариф етті. Бұны бір-бір Кадыров Джумхурет елбасшысы вазифесіні бежерген Сергей Аксеновның қабыл олыну ақында Твиттерде икай етті ве Крым баш назиры не спецназ үшін арби техниканы көстерген вақытта шығарылған фотоларыны тақдим етті. Аксенов анда іш зиярет елі бұлына. Бұндан да ғайры Кадыров Чеченистанда Аксенов еле кечірілген ратлыға ақтында хусусан оны насыл ашлар еле сейлядылар ве насыл етіп еглендіргеніні тариф етті. Аксенов Грозны шеріне Рамзан Кадыровның даветі еле жұмартес күні келді. Олар чешіт саларда ішбірлік планларыны музакер еттілер. Шу жүмледен тәсіл салық сақлав спорт салары ве ел ахре. Дегер мойым хабарлерге кечеміз, Крымны Украинадан азат еткен ве Русияге қошылған ечон мукафатларынен байкерлер, футбол мухлистері, милетчілер ве атта джинаетчілер тағдирленген еді. Бұл кебі нәтижелеріні мукафатландырылған инсанларын жедвеліне көре, Япмап мүмкін, яза Вести Крым интернет агентлігі. Берілген малыматқа көре мукафатларыны март ве апрель айларында берген еділер. Ярлықларын алған инсанлар арасында Москва ватан Феликс Черняховский еді. Ойсе «Ночные волки» байкер клубының азасы ола. Белді ки шу клубнен Русия президенті Владимир Путин сықы мунасибетті бұлына. 2012-сенесі есе бұй инсан атеш ашқаны үшін шартлы мүддеттен мақум етілген еді. Крым хастаханелерінде шахси апханелеріні қапата жақлар. Бұ ақта Крым баш назиры Сергей Аксенов білдірді. Ос твиттер сайфесінде бұны язған мемур бұл кебі әрекетлеріні мантықлы деп сая. Аксеновның фікірінде Крымның хастаханелерінде тек девлет апханелері чалышмалы. Айны оларыны яқын заманда чоқча ашмақ керек, қайдетті баш назиры. Крымның ән бұй қастаханелерінде елбашылар деңіші башлады. Малым олған екебі Крым үкіметінің баш назиры Сергей Аксенов салық сақлав назирінден вазифеден бошалмасын талап етті. Олардың нәтижесі олара қастаханелерде хабаржылықтен бағлы бір сыры адеселер юзбергені себеп болды. Бұне бір-бір қасталарға хайрия сабында пара төленгені қайд етілді. Бұл әфқайлы яйнымызды девам етеміз. Бүгін Жұмхүрет балалар қастаханесінің баш әкімі вазифесіне Анатолий Олейник тағдим етілді. О белі әкім травматолог оларақ 20 ел девамында балалар қастаханесінде чалыша. Однозначно будем проводить полностью проверку. Сейчас в больнице будет проводиться полная ревизия с участием как правоохранительных органов, так и работы министерства, привлечением экономических структур, юристов, чтобы для наведения порядка в плане организационного. Клиник Тибет бірлешмесін Семашка хастаханесінде есе Владимир Мещеряков тайленді. О бұндан девел хирургия бойынжа елбаштынан муавино оларақ чалыша еді. Мещеряковның бұл вазифеге хастахане коллективы сечті. О есе кадрларынан бағылы денішмелер олма жағыны білдірді. Основная
масса и врачей, и медицинских сестер, и младшего медицинского персонала. Это люди, безусловно, добросовестные, относящиеся к исполнению своих обязанностей рачительно и, по большому счету, претензий-то к их работе и не было. Кечкеновта Кырым баш назири тибиет назира, онын муавинлери ве Ахмеджит хастаханелерин баш акимлерине ариза язып иштин бошамасына теклиф эткен эди. Яңы баш акимлерин назири вазифесине эда этичи Абдимедиадинов хастахане коллективлерге тагдим этти. Руководитель должен в первую очередь очиститься от тех схем, которые были здесь на территории больницы, завязаны с предыдущими главными врачами и поставщиками медикаментов, оборудования, инвентаря мягкого, твердого и так дальше. Кырым сагылык назири Петр Михальчевский өз вазифесинен көңүлү олорак ариза язып бошады. Буне бирабер балалар хастаханасынын жолбашчысы Александр Астахов ве Семашко адына Кырым универсаль клиникасынын баш экими Андрей Драненко ариза язып бошаган эдилер. Исмаил Газиев, Асан Эминов, Заман, АТР. Кыймылдуу достор, саглык саклап, мевсуна девам этемиз. Жумхуриет балдар хастаханасы 2 яңа реанимобиль сайы болду. Бу бакшышны балдар үчүн Калмыкия Жумхуриети тагдим этти. Ажили ярдым арабаларга хастаханасы үчүн чок зарурдур, чунки бундан эвел айрылган арабалар чок эскирди. Эти автомобили не просто важны, они необходимы для здравоохранения Крыма, особенно для детского. Здесь все автомобили полностью оснащены аппаратами искусственной вентиляции легких, то есть что позволяет нам транспортировать очень тяжелых детей. К сожалению, наш парк машин был очень сильно изношен, и возможности транспортировать часто детей из отдаленных районов не представлялось просто иногда возможным. Калмыкиянын векили Игорь Зотов айтканына көре, Кызыл Хат жемиети тарафындан айрылган сермияларга арабалар алынып Кырымга жолонулду. Приняли решение, собрали требуемую сумму, скомплектовали два реанимобиля, там полный комплект оборудования, который современнейшего оборудования, и решили вот именно в таком виде наш подарок, наш дар новому субъекту Российской Федерации и преподнести. Арабалар зиманеви шекилде донатылган. Олар 2013 сенесине айыттыр. Бир автомашина 3 миллион рублей трафындадыр. Экимлер ве айдапчылар яны айрылган машиналардан чок мемнун калдылар. Справились уже, да, разобрались. Ну, новые, здесь уже и сирены новые, кнопки здесь и... Они позволяют проводить искусственную вентиляцию легких, инфузионную терапию, санацию дыхательных путей, если это надо, оказывать весь комплекс реанимационных мероприятий. Онын айтканына көре, реанимобиль зиманеви талаплар эсасында таминленген. Бунун бирибер арабада махсус телячылар кутуса ве керекли кулайлыклар мевжуттур. Арабалар весикалар азырланган соң чалышмага башлайжаклар. Элмир Алиева, Рустем Муртазаев, Заман, АТР. Баштарай вилаятына эсе яңы янгын арабасы келди. 7 тонналы бакшыш Татарстандан гуманитар ярдым оларак уялалды. КамАЗ янган арабасы бүгүн Бахчысарай район Девлет мемуриетинин бинасы янында токтады. Бу бакшыш Татарстан президенти ве Жумхуриет акиметинин МРЭ-ле кетирилди. Все города и районы разделили или закрепили за субъектами федерации на так называемый переходный период. В этом смысле нам, можно сказать, повезло. У нас партнер Республика Татарстан. Ну, что остается сказать? Только слова благодарности в такой... В общем-то, тяжелый период для нас. Они оказывают возможную помощь, содействие. Район Девлет мемуриетинин топлашуунда Татарстандаки МЧС подполковнигам Яна Арабанын Весикави анахтарларына мемуриет рейсине тантаналы шекилде тагдим этти. Машина ерли янгын бөлүктө иштетилечек. На безвозмездной основе передается вам машина, пожарный автомобиль повышенной проходимости на марке КамАЗ со всем оборудованием. То есть здесь и оборудование по тушению есть, и оборудование по спасанию людей при чрезвычайных ситуациях. Да, бербойли араба вилетке вахытынжа келді. О, пищаная койнды язнын сонна кадар чалышажақ. Техника Нинбирайбер Бахчысарайға МЧС хызметінін еді хадимы да келді. Ерли район Девлет мемуриетінде берілген мальматқа көре, Татарстандан ярдым регионға енді бір қач кере берілген еді. Бунда навел мектеп ве бала бақчаларына құру
худжылық мәлземелері, көй худжылық қызметлері нейсе, техника әлетлері еланылған еді. Софья Бляева, Рустам Уртазаев, Заман, АТР. Ақияр Украина шарқында қачқан инсанларыны қабыл өтмеге башлады. Донбасстаки қачақларды Нахимов районында тешкілетілген чадыр шерчігінде ерлештірежеклер. 15minut.org интернет агентлігінің мәліматына көре, шерчікте бенге яқын инсан сыға біле, Қырым Февкуляде вазиетлер назірлігі матбуат қызметінің мәліматына бинаен, бүгінде бүгін Донбасстан Ақиярға 2000-ден зеде инсан келіп башлады. Олардың арасында 800 бала бар. Шынды есе Украинаның жәнуби шарқында бүгін не олып кечкені заман журналистлері тариф етеджек. Украина әскерлер ве сыңырджылары яқын күнлерде Русиянен сыңырыны қапатмаға айшандыралар. Бұақта Украина Мудафан әзірлігі білдірді. Мудафан әзірі вазифесіні ижира еткен Михаил Коваль айтқанына көре, бүгін кекунде 250 километр яқын месафе Украинаның шарқ сыңыры қапатылған. Бұндан әвелді Украин арбейлер тешкілятының елбашшысы Василий Крутов білдіргеніне көре, яқын вақтыларда Русия елі сыңыры қапатылажақ. Луганск халық жумхуриетінің лидері оларақ танытқан Валерий Болотов білдіргеніне көре, Украинада янғынға оғыраған учақтаке 49 аскер еле Болотовның имаясындеке арбилерінің ишыдыр. Ил-76 учағына қаршы епылған ұжум провокация оларақ айдынлатыла. Бұнен бірі-бір күтлеви хабер васталарында Ил-76 оғыраған фелекет мақсус Украин арбилері тарафындан епылған аққында малюмат кеніш тарқатыла. Хатырлатамыз, 13-14 июн кечергежесінде Украин силялы куветлері Ил-76 учағыны урып түшірген еді. Учақ Луганск авалиманына қолмақта еді. Учақта 49 аскер техника ве емек бар еді. Украина мудафа штабының идари елбашшысы Александр Шутов ве Луганск шерінде бірқач аскерлер өзі вазифелерінден бошатылған еді. Бұның себебі Украин аскерлері леп атлатылған учақ еді. Июнның 14-де Киевдегі Русь елшіханесі янында өткерілген наразылық акциясы бойынша жинай іш ашылды. Үш инсан яқаланды. Бұақты Украина ішкі ішлер назірлігінің матбуат қызметі білдіре. Жұма ертесі күні Киевдегі Русь елшіханесі янында Русияның Украинаға несбетін алып барған сәсетіне қаршы наразылық акциясы өткерілді. Итеразшылар Русия байрағыны тартып алдылар, дипломатларының бірқач машинасына авдардылар, бинаға немірта ве бой аттылар. Нафтогаз Украины Русиялы Газпром шыркетіне қаршы махкеме давасына ашты. Украина қомшу дәулеттен газға үшін адалетлі фиатны талап етті. Бүгін Газпром Стокгольм махкемесіне мұражат етіп, Нафтогазға шикайет етті ве 4,5 миллиард долларын тешкіл еткен боржыны қайтармақны істеді. Украина есе чоқ беклемеден Русиялы Газпромдан 6 миллиардны талап етті. Нафтогаз Украины шыркетінің матбуат қызметінің мәліматына көре, айны бұл пара миқдарына Украина 2010 СНС-інден башлап, Русияге артқач одеген еді. Хатырлатам, газ меселесі үзірінде кетірілген үш тарафлама топлашу үшбір нәтижеге кетірмеді. Бүгінден башлап ісе, Русия Украинаға газына пара әвелден одәлінесе сатажағыны ілән етті. Халқара хабарлерінен бағлы мәліматымызнен таныш етмеге істейміз. Бразилия меркезінде футбол чемпионаты кечірілмесіне қаршылық білдіргенлерінің наразылық митингі кечті. Юзлерінен наразжылар шерінің меркезіне тәкбих еткен шарларынен чықып, милли стадионға ел алдылар. Чемпионатның тешкілетіліндірмасына ішлетілген 11,5 миллиард доллар меблағы инсанларда айтраз доғырды. Олар бұ үшінен разы ол мәлер, чүнке шымдыки вақыт Бразилия тесіл сақлық сақлав, эф венахлия ихтияджыларына бұйык мұқтач чекмектелер. Матчының бірінші күнінде шер әкемиеті істенмес вақалардан қачымақ мақсадынен 10,000-ге яқын арби ордуларына азырлады. Марш тыншылықнен кечті. Итаразжылар зорбанлыққа келмейіп футбол ойнадылар. Наразыжылар Ирак шерінің бұйықлігіне көре екінші Мосул шеріні запт еттілер. Үкімет әкемиет күчілері шерден қачтылар. Әмді муаббет ешіған сәкенлерді бұл шеріні қалдырып кетелер. Мосулының ұчақ лиманы телестанция губернаторың офисы ве мемлекетінің шымал тарафындаки базы районлар арбилерінен басып алынған. Ерлі апсханелерді бенгдензия әдем абуслеріні азат еттілер. Шындыки вақытта бенглернен гонгілілер әкемиет ордусына қошылалар. Олар эсасен суни тақымларына қаршы итераз көстермеге ниетленелер.
Афганистан яңы президентны беклемекте. Президентлік вазифесіне намзет олған Эвелки Тышышлер Назира Абдулла Абдулла өз ежанлығыны білдірді. Весайлав комиссиясының мәліматларының тарқатуында шөбеленді. Апрель 5 күні сайлав нәтижесіне көре о 45% рей қазанды. Вера қыбына Ашраф Ганины 13 модельден оге чықты. Ләкін екінші тур бүтін дүния банкның мудері ве Афганистан Малия Сабық Назира Ашраф Ганины ғалибе фұрсаты чоқ олғанны көстерді. Бұны тәлелділерді таздықлайлар. Центр избирком мәліматына көре жумартысы күні кечкен сайлауларына тек 58% инсан келді. 12 миллион бекленілген адамлардан тек 7 миллион іштірак етті. Реберу вақтында талибан әрекетінің басқынжыларының ұжымы алдында кетшті. Түрлі мәліматларға көре әлекларының сайысы 36-дан 46-ға жияқынлаша. Сайлау бөліклеріні 200 бен аске қорчалады. Бірінші ілк нәтижелері 2 июль күні айдынлатылажақ. Бір айдан соң 2 август күні яңы сайланған президент өз вазифесіне кече білежек. Июньнің 20-22 күндері Ялтада Росэкспро Крым сергісі өз ішін бастайды. Тедбірде 100-ден зияде істисалшылар іштірак етеді. Іштіракшылардың 20% Қырымды темсіл етеді, 50% есе Москва ве Санкт-Петербургтан келгендер. Бұнымен бірге Новосибирск, Челябинск, Омск, Краснодар, Ростов, Самара кебі шәһірлерден де істисалшылар келеді. Сергіде балық, чай, татлылық, қаве ве шараптардың іші шытлері тақдим етілежек. Тақмелерге көре сергіні күнде 1500-2000 инсан зиярет ете біле. Цель нашего мероприятия – это не только продвижение российских товаров на Крымском полуострове, это акцент и для крымского производителя, который с помощью наших выставочных площадей сможет выйти на близлежащие, хотя бы близлежащие регионы Российской Федерации. Это Краснодар, поскольку у нас масштабная рекламная кампания именно настроена еще и на то, чтобы привлечь сюда предпринимателей тех регионов для нашего крымского производителя, чтобы наш крымский производитель тоже нашел рынки сбыта. Русия дәвлетінде чалышқанлар өз я статилеріні бұйыл Қырымда кетірмелілер. Русия туризм назиры вазифесіні вақытынжа бәжірген Олег Сафонов президент Владимир Путиннің бұйрығыне дәвлет шыркет ве тәшкілетларға бәянатыны еллады. Бұақта Алманиядаке Deutsche Welle хабарлары меркезді білдіре. Қырымда туристик мемсімыны бозмамақ үчін дәвлетте чалышқанларға ярымада мұсафырханесін бірінде бір ода сымарламаға теклиф етіле, хадимның курорта болуыны, профсоюз яда шыркетлерінің озы о демелі. Берілген малыматқа көре Москва регионы бұ мақсатқа 4 миллион евро, Чеченистан 5 миллион айырды. Ярым миллионны Газпром ве Роснефт шыркетлері қошаджақ. Қырымға мақсулатыны кетірген юк машиналардың айдавжылары мүлке олған фиатыны көтермеге мәжбұрлар. Чүнкі паром кечу фиаты 2 қат көтерілді. Бұақта Центр журналистских расследований матбуат мәркезіне айдавжылардан бірі айтты. Оның сөзлеріне көре бүгінге қадар Новороссийск, Одесса, Поседон кебі 3 паром қатнай. Дегер айдавжылардың мәліматына көре паромларының сайысы артқандан невбетлер эксілді. Ләкін қызметке олған фиатлар мантықсыз сайыла. Олар ишандырғанына көре, Қырымға мақсулатына кетірмеге девам етежеклер, ләкін фиатлар палы олажақ. МТС Қырымда Русиялы сим-карталарына сатмаға башлады. Бұны Интерфакс агентлігіне операторларының бірі білдірді. Оның сөзлеріне көре, Қырымның түкенларында енді Краснодар диярында олған қошма еді коды іле башланған карталар пейді олды. Оларыны сатналған мүштерелер МТС Украина робинг ағында Супер МТС тарифы іле қуланаджа. Болеліктен Русия іле МТС қуланылжылары МТС Украина мүштерелеріне имтиязла фиатлар бойынша телефон ача білежек. Қойын мақсулатларының ұзғын топламы Хан Сарай, Қырым татар мәдениет ве тарих музейіне бағышланылды. Әдені Қырым татар тамырлары олған Москва сакені тағдим етті. Құшақ, ташлы юзук, күпе ве инелер. Құйым мақсулат топламыны Хан Сарай Қырым татар мәдениет ве тарих музейіне Москва сахины Анатолий Атливанчик тақдим етті. Бұ оның анасының безеклері еді. Римзе ханым сүргінліктені вел бақшы сарайда яшаған. Илванларының сайысына көре, қадын мода сасыны пек яқшы біле еді. Вы знаете, интерес к истории,
своей семьи, интерес к людям. Начал собирать сведения о предках, начал собирать родословную, начал собирать вещи, которые им принадлежали. Это красиво, народное. Пусть будет, думаю, в музее. Самое им там место. Кумуш ве бақырдан япылған бетеклерні мутихасысларға теслим еттілер. Олар еш еларның қиметіні кесіп, соңыра музейде тақдим етеджеклер. Часть предметов, несомненно, крымские, а часть, скорее всего, подражание кавказским предметам. Это ювелирные изделия, декоративно-прикладного искусства. Это пояса, серьги и различные другие украшения. Несколько поясов, два пояса, скорее всего, подражание кавказской работы и, возможно, сделаны также в Крыму. Анатолий Отливанчик музейге анасындан сақланылған эпосы мақсулатны теслим етті. Хан Сарай музейіне құйым топламы ілк сефері дие етілді. Софья Блява, Рустам Муртазаев, Заман, АТР. Ахмеджитте «Стильная радуга» музей модасының коллекциясы ашылды. Бұл костер оф Русия күніне бағышланды. Костермеде заманда бұлынды. Ахмеджит Беди музейнің тимсалеры или безетілген. Яш дизайнерлерінің костюмлері арт-дизайн студиясының фалетінде ән парлақ нәтижеке басайылды. Студияның елбашчысы Екатерина Бородина айтқанына көре, бұл ел «Стильная радуга» коллекциясы Ахмеджит Беди музейнің из музея на подиум лейхасының мираклы ішленмелері ве қырымдан яш модельерлер дизайнерлерінің ижади қыдыруваларыны бірлештірді. Эта тема безбрежная, неисчерпаемая. И модельеры мирового уровня год за годом показывают на высоких подиумах коллекции, которые так или иначе связаны с исторической модой. Ирисы ве актуальная драпировка подиум коллекция ларны Лариса Лазинская костерда. Артфольк нумене сэнде язулы батикны Татьяна Логинова тахдиметта. Колнин япылган антерлер ве безеклернен Варвара Спехова ве Светлана Ефремова таныштырдылар. Яш модельер ве дизайнерлернен ишлерінде он айтылы эклектика бар. Тарихи костюмлернен элементлері ве футурист концептлері. Метаморфозы души диплом коллекциясны Низе Имиршаева тахдиметта. В основе коллекции лежит круг. Круг олицетворяет душу, метаморфозы души, это мои метаморфозы. Свои внутренние ощущения я пыталась воплотить в этой коллекции. Коллекцияның азырлынувы, эскизлер қыдырувындан башылап, соңки нәтижесіне қадар бупе, кағыр ве джиди іштір. Модельлер узерінде чалушув мальзиме, костюмлер ве мода тарихның огренувынден башлана. Очень культурными стали коллекции, с очень серьезным культурным подтекстом. Они и так хороши, но когда человек знает, что стоит за этими коллекциями, еще интересней. Костеровның мусафырлеры Ялтадан дворянское собрание бал ойынлары клубының азалары олды. Олар 18 ве 19 асырларға айыт қадын урбаларыны костерділер. Бұ кеймлер 200 ел әвелсі чыққан мечмуалардан эскизлерінің севгі ве назиклігіні темсилетелер. Арзы Мервели, Зерай Мұрсуин, Ескендер Небиев, Заман, АТР. Сақта скейт бақчасы пейді олды. Мында аяқ машина ве скейт авескерлары яз спорт мевсымына ачтылар. Скейт бақчасының сақ яшылары тешкіл еттілер. Бұ яршыларда Русия ве Украинадан оғланлар іштирак еттілер. Іштиракчилеріні 2 группаға бөлділер. 18 яшына қадар генчілер ве 18 яштан башлап мутихасызлар. Мы с ребятами, которые вот катались здесь изначально в этом городе, построили это место, нашли эту площадку, расчистили, добавили фигур, позвали друзей, проводим соревнования. Очень приятно то, что на сегодняшний день молодежь в городе Саки все-таки она уже сдвигается больше в сторону здорового образа жизни, в сторону каких-то правильных ценностей внутри подростков. Поэтому вот то, что сегодня происходит, это очень радует. Вот такой велосипедный праздник. Райдерлер были ярышны тешкі леткенлерінден пе ғұрурланалар. Чувство. Не знаю, чувство свободы какое-то. Занимаешься тем, что нравится. Сергейлер арасында Озия айтыны более спорт чештінен бағламаға істегенлерде олды. Эмоции просто, не знаю, большие, не знаю. Еще рассказывать, просто рассказывать нечего, это нужно смотреть своими глазами. Трюки вообще офигенные. Это надо смотреть, а не рассказывать, собственно говоря.
Кун кунден мында да зияды яшлар келе. Тешкеле чыларнын айтканына көре, ярышмалар да сық-сық өткерілмесі планлаштырыла. Фатиме Сейдаметова, Эдем Апкерим, Заман, АТР. Волейбол бойынша Кырымдатар такымлар арасында 2-нче турнир Журчи районында олып кечті. Ойын нәтижелеріні мұхбірлеріміз біле. Бу ярышларны Сейтмемет Аметовға бағышладылар. О, Кырым татар мели арекетнің иштиракчысы олмақнен бер-абер женгтен әвел Кырымда нешур волейболчы ола. Этот человек до войны участвовал в чемпионатах Крыма по волейболу. Из-за этого мы долго выбирали, через кого это проводить. Но других волейболистов как бы мы не знаем и решили проводить через этого человека. Потому что этот человек в своей жизни, с жизненным путем доказал, это был принципиальный, честный сын своего крымско-татарского народа. Журчи, Буйконлар ве Красноперекопск такымлар бу ярышта иштирак еттелер. Ярышлар чок кергин кечти. Нетижеде Красноперекопск район такымы галиплекны элде этти. Команду образовали в том году, это второй чемпионат. В том году мы были чемпионами, в этом году приехали защищать свой титул. Вот. Ребята все свои, местные, без легионеров, все, можно сказать, мои воспитанники. Кубок мы уже защитили, то есть мы в том году выиграли этот кубок и мы достойно его защитили. Тешкелячылар билдиргенге көре, спорт ярышлары генчилеринин өмүрүндө саглам ве тендуристлигинин айрылмас темелидир. Боле ярышлар жемиятны бирлештирмеге ве инкишафыны кабит темели коялар. Основная цель этого турнира – это популяризировать волейбол среди крымско-татарской молодежи. Потому что жизнь заключается не только в работе, жизнь еще заключается, должен быть досуг. Должно развитие народа быть в культуре, в спорте. То есть мы должны прославлять свой народ. И потихоньку, думаю, ежегодно проводя такие турниры, мы будем выявлять лучших наших волейболистов. Тешкелячылар мили ярышлары тек волейбол сасында дегел де, башка спорт чешитлеринден де эр ел өткермеге истейлер. Эльмир Алиева, Эльмас Абдувилиева, Нарман Чубаров, Заман, АТР. Бұл спорт малыматымыз іле, яйнымызны екінлейміз, дикатыңыз үшін шоқсағымыз, ярынға қатар, көрішмек өзірем.